Ал Алматының Дарабоз шағын ауданында бос жер қалмаған. Бір-біріне иін тірескен көп қабатты үйлердің арасында көлік қаңтаратын орын жоқ. Шағын ауданның соңғы жер теліміне әу баста сауда орталығын саламыз деген құрылыс компаниясы уәдесінен жалтарды. Көп қабатты екі үйдің құрылысына қарсылық білдірген тұрғындардың наразылығын жергілікті билік пен құрылыс компаниясы назарға алмай отыр. Дарабоз ықшам ауданы мен құрылыс компаниясы арасындағы дау мына тұрған қоршаулы жер телімінен басталған. Әу баста сауда орталығы салынады деген аумаққа құрылыс компаниясы көп қабатты екі үй салмақшы. Онсыз да құмырсқаның илеуінде қаптап кетті деген көп қабатты үйлердің арасында көлік қоятын жер мен балалар ойнайтын алаңға жетіспейді дейді жұрт. Тұрғындардың айтуынша, бой көтергеніне 4-5 жыл болған шағын ауданда 42 үй бар, ал адам саны 10 мыңнан асады. Тығыз орналасқан шағын ауданда емхана, мектеп, балабақша атымен жоқ. Құрылыс компаниясы болса, әр шаршы метрден табыс табудың қамында дейді дарабоздықтар. Алатау ауданының әкімдігіне және қалалық әкімшілікке барып, өз пікірлерімізді айтқанбыз. Олар бізбен ешқандай санаспады. Мына жердегі эксклюзивтің басшылары енді 42 үй аздай, тағы да 2 үйді салғалы жатыр 12 қабаттан. Осы мәселеге байланысты қала әкімдігіне сауал жолдадық. Әкімдік өкілінің айтуынша 2016 жылғы жобада сауда кешені болған. Алайда 2021 жылы құрылыс жобасы қайта қаралыпты. Нәтижесінде 15 мың шаршы метрлік сауда кешенінің орнына көп қабатты қос үй мен 1200 шаршы метрлік шағын сауда орталығы салынбақ. Оған қоса 200 орындық автотұрақ болады. Әкімдік тұрғындардың талабын ескереміз дейді. Қазіргі уақытта мердігер мекемесіне нұсқама бердік, хаттама бердік. Қазіргі кезде халықтың наразылығына байланысты жобасын қайта қарап, халықтың ұсынысына енгізу үшін. Халықтың пікірін тыңдап, тағы қарауға. Қазіргі кезде олар құрылыс жұмыстарын тоқтатқан. Әкімдік қызметкері қазір құрылыс тоқтап тұр дегенімен іс жүзінде жұмыс қызып жатыр. Тұрғындар бізге ауыр техникалардың күні-түні дамыл таппай жатқанын таспалап жіберді. Одан бөлек Дарабозда мектеп балабақша мәселесі әлі шешім таппаған. Бір сыныпта 35-36 баладан. Енді мен қазір апайына айтсам, бізде неге көп мынау деген балаларға мүлде уақыт бөле алмайды ұстазымыз деген. Неге десем, енді бізде басқа амал жоқ, қабылда деп айтып жатыр. Акиматына келген балалардың барлығын білім сапасы төмен. Балабақшаға біз деген алысқа тасимыз, өйткені жақын жерде балабақша жоқ. Қаланың басқа аудандарында да бір-біріне жақын салынып жатқан биік үйлер көп. Оларға тұрғындар наразы. Мысалы, Әл-Фараби даңғылының бойындағы Адмирал, Достық бойындағы Қайгардың клубты үйі, Абай 130 тұрғын үй кешендерінің құрылысына алматылықтар қарсы шыққан еді. Көріп тұрған әдемі тауларымыз көрінбей қалды. Оның үстінде ешқандай ол үйге жақын жерде бір жақсы балабақша, мектепте жоқ қой. Құр үй сала бергенде не пайда? Абайдан жоғары мынандай дәуді салма деді ғой, 5 этаж болды. Неге салып жатыр сондай дәу? Дұрыс емес. Зәулім үйлер бой көтерген сайын тұрғындар мен құрылыс компанияларының арасында келіспеушілік те жиілеп барады. Күні кеше құрылысқа қарсы заңсыз митингтің бірі адам өлімімен аяқталды. Көшені жауып алған наразы топтағы адамның бірі мен көлік жүргізушісі сөзге келіп, соңы қайғылы жағдайға әкеп соқты. Аршын Кемелжан, Сержан Жомбаев, Нұрдәулет Жақсыбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.